Қазақ асханасының өте дәмді жаппасай тағамын дайындайтын боламыз. Жасалу жолы ерекше, дәміне келсек өте дәмді. Алдымен етімізді кубиктап турап, табамызға салып, үстінен су құйып, етіміздің суы тартылғанша бұқтырамыз. Қамырына жұмыртқа, тұз, суды, ұнды қосып отырып, етке немесе мантыға арналған қамыр ұқсатып, қамыр елеп тындыратын боламыз. Суы тартылған еттің үстіне майымызды салып, үстінен жуа, помидор, сарымсағымызды салып, 4-5 минут қуырамыз. Артынша сәбізіміз бен картобымызды салып, үстіне керек дәмдеуіштерді салып, өзіңізге ұнайтын дәмдеуіштерді қосып, 3-4 минут қуырып, артынша су құйып, 20 минутқа бұқтыратын боламыз. Ендігі кезекте қамырымызды дайындаймыз. Жақсылап қамырымызды жұқа етіп жайып алып, ортасына шемішкі майды құйып, осылайынан бүкіл жеріне тегізіп, қамырларымызды видеодағыдай етіп кесіп алатын боламыз. Ендігі кезекте қазанның отын қатты отқа қоямыз, сорпасы қайнап тұру керек. Сол кезде қамырларымыздың майлы бетін астына қаратып отырып, осылайынан орналастыратын боламыз. Қақпағын жауып, қамырларымыз толық буланғанша қайнатып, одан кейін жай отта 20 минут бұқтыратын боламыз. Осылайынан әдемілеп сәндеп, столға ұсына берсеңіздер болады. Қалай жейміз деп жатсаңыздар, қамырдың ортасына салмасын салып жейсіздер. Ал баршаңызға ас болсын.